Мемлекеттік басшысы агроөнеркәсіптік кешен алдында еңбек өнімділігін мен өңделген өнім экспортын 5 жыл ішінде кемінде 2,5 есеге ұлғайту міндетін қойған болатын. Қойылған міндеттерді ескере отырып, үкімет ағымдағы жылғы шілде айында агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың 2021 жылға дейін мемлекеттік бағдарламасын өзектендіріп қайта бекітті. Мемлекеттік бағдарламаны басқару алғаш рет жобалық тәсілдемені қолдана отырып, пилоттық режимде жүзеге асырылуда. Бұл үшін жобаларға жедел бақылау мен нақты мониторинг жүргізіліп, отыратын толыққанды жобалық офис құрылды. Мемлекеттік бағдарлама жобалық басқару стандарттарына сәйкес 10 салалық және 14 өңірлік бағдарлама декомпозицияланды. Сонымен қатар агроөнеркәсіптік кешенді және ауылдық аумақтарды дамытуды көздейтін 10 аралас бағдарламаны әзірлеу үшін басқа мемлекеттік органдармен байланыс орнатылды. Оларды сіздер слайдтан көре аласыздар. Әрбір бағдарлама агробизнес өкілдері мен облыс әкімдіктерінің тікелей қатысуымен әзірленді және іске асырылуда. Бағдарламалардың презентациясы мен оларды іске асыру барысы туралы кеңестер Facebook әлеуметтік желісінің тікелей эфирінде көрсетіледі. Әрбір салалық және өңірлік бағдарламада 10 жылға арналған нақты индикативтер мен іс-шаралар көзделген. Сондай-ақ мемлекеттік қолдау шаралары мен олардың тиісті көлемі және қаржыландыру көздері айқындалған. Олардың кейбірі туралы қысқаша баяндауға рұқсат етіңіздер. Ағымдағы жылдың екінші жарты жылдығының бастап шағын және орта шаруа қожалықтарына негізделетін етті мал шаруашылығын дамыту бойынша ұзақ мерзімді салалық бағдарлама іске асырыла бастады. Оны іске асыру үшін біз арнайы жеңілдетілген сыбаға кредиттік өнімін іске қостық. Және оны екінші жарты жылдықтан бастап іске асыра бастағанымызға қарамастан, осы жылғы жоспар асыра орындалды. Бүгінгі күні 600-ден астам фермерлер кредит алды. Фермерлік шаруашылықтардың ірі қара мал сатып алу бойынша жылдық жоспары 50 мың басты құрайды. 11 айда 67 мыңнан астам басқа өтінім қабылданды. 55 мың басқа арналған кредит мақұлданып берілді. Аналық табынды тұқымдық түрлендіру жоспары 1 миллион басты құрайды. Бүгінгі күннің өзінде тұқымдық түрлендіруге шамамен 977 мың аналық бас немесе 98% қатысуда. Ағымдағы жылғы 11 айдың нәтижесі бойынша сиыр етін экспорттау көлемі 14,5 мың тоннаны құрады. Экспортталған сиыр етінің жартысына жуығы 45,2% Түркістан облысына тиесілі. Және біз жыл соңына дейін сиыр етінің экспорты бойынша жоспардағы 15 мың тоннаны асыра орындайтымыз деп сенімен айта аламыз. Мына слайдта көрсетілген Солтүстік Қазақстан облысы, мысалы бүгінгі таңға қосымша мәліметіне 60%-ын асырды. Жұмыс жүріп жатыр. Сүт бағдарламасы сүт өндіру көлемін 10 жылда 1 миллион тоннаға арттыруды көздейді. Мақсатқа жетудің индикативті көрсеткіштері айқындалды. 2027 жылға дейін қуаттылығы 400 басқа дейін жаңа 527 отбасылық тауарлық сүт фермасын, қуаттылығы 400 бастан жоғары 139 өндірістік тауарлық сүт фермасын ашу жоспарлануда. Ағымдағы жылдың өзінде 15 тауарлық сүт фермасы іске қосылды. Оның 10-ы жалпы қуаттылығы 7400 басты құрайтын өндірістік, 5-і отбасылық. Жылдың аяғына дейін жалпы қуаттылығы 4,5 мың басты құрайтын қосымша 10 ферманы іске қосу жоспарлануда. Осы мемлекеттік қолдау көлемдерінің арқасында бағдарламаны іске асыру нәтижесінде ұйымдасқан шаруашылықтарға сүт өндіру көлемі 10 айда 1 миллион 300 мың тоннаны құрады. Салыстыру үшін айтсақ, 2015 жылы ұйымдасқан шаруашылықтар 900 мың тонна өндірген. Ұйымдасқан шаруашылықтар бізге сүттің негізгі бөлігін беретінін айта кету керек. Мысалы, осы шаруашылықтар 2017 жылмен салыстырғанда 10 айдың ішінде 7,8%-ға көп сүт өндірді. Бұл өңдеуге келіп түскен нақты есептелген сүт. Бұл ретте жеке қосалқы шаруашылықтар осы кезең ішінде небары 1,9%-ға ғана артық сүт өндірді. Құс шаруашылығы бағдарламасы шеңберінде құс етін өндіру деңгейін алдағы 10 жылда 3 есеге 200 мың тоннадан 700 мың тоннаға дейін ұлғайтып, импортты алмастыруымыз керек. Ағымдағы жылы жылдық қуаты 60 мың тоннаны құрайтын макинка
құс фабрикасы іске қосылды. Бұл осы кезеңдегі ең ауқымды жоба. Өсімдік шаруашылығындағы ең үлкен резерв суармалы жерлерді дамытуда. Мемлекеттік бағдарлама аясында 2021 жылға дейін 610 мың гектар жерді, оның ішінде ағымдағы жылы 60 мың гектар жерді айналымға тарту көзделіп отыр. Бүгінгі күннің өзінде 42 мың гектар суармалы жер айналымға енгізілді. Қалған жерлер жыл соңына дейін енгізілетін болады. Аталған міндетті орындау мақсатында Ислам Даму банкімен және Еуропа қайта құру және даму банкімен бірлесіп 100 миллиард теңгеден астам сомаға 128 мың гектар гидромелиорациялық жүйелерін қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Бұдан басқа суармалы жерлерді дамыту жөніндегі салалық бағдарлама шеңберінде тағы да 1,5 миллион гектар жаңа суармалы жерлерді айналымға тартып, суармалы жерлер аумағын 3,5 миллион гектарға дейін жеткізу көзделіп отыр. Осылайша жалпы егіс егілетін алаң аумағындағы суармалы жерлердің үлесі 16% құрап, жалпы өнім көлемі 2,4 триллион теңге деңгейінде болады. Суарылатын егіншілік тек көкөніс пен жеміс қана емес, бұл мал шаруашылығы үшін кепілді азық көзі. Қарқынды бақ шаруашылығын дамыту бағдарламасы шеңберінде 10 жыл ішінде 47 мың гектар алаңға қарқынды бақ отырғызу және импортты алмастыру міндетін қойып отырмыз. Бұдан басқа жеміс сақтау қоймаларын салу, вирусы жоқ көшеттер өндіру питомниктері мен зертханаларын құру, өнім өңдеу қуаттарын және жүктеу сияқты аралас бағыттарды да дамытатын боламыз. Алматы, Жамбыл және Түркістан облыстары қарқынды бақтар орналасатын негізгі өңірлер болып табылады. Ағымдағы жылы қарқынды бақ шаруашылығын дамыту бағдарламасын іске асыру шеңберінде 862 гектар қарқынды бақ отырғызу жүзеге асырылды. Оның ішінде Алматы облысында 162 гектар, Жамбыл облысында 200 гектар, Түркістан облысында 500 гектар бақ отырғызылды. Осындай ұқсас жұмыстар басқа да салалық бағдарламалар бойынша жүргізілді. Құрметті Бақшан Әбдірұлы, ағымдағы жылы сіз министрліктің алдына үкіметтің 2018 жылға жұмыс жоспарының шеңберінде жылдам жеңістер деп аталатын бірқатар жүйелі міндеттер қойдыңыз. Олар агроөнеркәсіптік кешенді қажетті ресурстармен қамтамасыз етуге бағытталған болатын. Олардың орындалуы туралы қысқаша баяндауға рұқсат етіңіз. Агроөнеркәсіптік кешен субъектілерінің қаржыландыруға қолжетімділігін арттыру үшін 8 нақты шара көзделген. Оларды іске асыру осы мәселеге қатысты жағдайы түбегейлі өзгертуге мүмкіндік береді. Бірінші, ағымдағы жылы негізгі құралдарға арналған кредиттер бойынша сыйақы мөлшерлемелерін субсидиялау, сондай-ақ ауыл шаруашылығы техникалары мен жануарларының лизингі қалпына келтірілді. Бұл биылғы жылдың 10 айында 50 миллиард теңгеден астам сомаға 2752 бірлік техниканы лизингке алуға мүмкіндік берді. Өткен жылмен салыстыратын болсақ, 40 миллиард теңгеге немесе 20% төмен 2400 техника берілді. Бағдарлама ағымдағы жылдың екінші жарты жылдығында іске асырыла бастағанын ескерсек, бұл жақсы нәтиже. Жалпы 2018 жылы лизинг бағдарламасына 60 миллиард теңгеге дейін қаржы бағыттау жоспарланып отыр. Екіншіден, инвестициялық субсидиялау бойынша тәсілдемелер өзгертілді. Енді инвестициялық салымдарды өтеу үлесі барлық паспорттар бойынша 25% болып белгіленді. Тек жайылымдарды суландыру инфрақұрылымын құру жобалары бойынша өтеу пайызы 80% деңгейінде сақталатын болады. Бұл жаңа инвестициялық жобаларға бастама жасауға серпін берді. Егер өткен жылы Қазагро желісі бойынша 45 миллиард теңге 40 ірі инвестициялық жоба мақұлданса, ал ағымдағы жылдың басынан бері құны 104,5 миллиард теңгеге 76 жоба мақұлданды. Үшіншіден, мемлекеттік қолдау шараларының тиімділігін арттыру шеңберінде тиімсіз субсидиялар қысқартылуда. Мұндай субсидияларға өсімдік шаруашылығындағы гектарлық субсидиялар, мал шаруашылығындағы өнімділікті субсидиялау жатқызылады. Реформалау қорытындысы бойынша 54 субсидия түрінен 34 субсидия қалады. Қалғандары барынша оңтайландырылып, жыл соңына дейін толықтай автоматтандырылатын болады. Бұл өтінімдерді қарастыру мерзімін орташа есеппен 2,5 есеге қысқартып, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендететін болады. Ағымдағы жылы
Алғаш рет минералдық тыңайыштарға субсидия беру процесі толық автоматтандырылды. Төртіншіден, сондай-ақ қаржы институттарын Қазагро арқылы аграрлық секторды қаржыландыруға тарту жұмысы жүргізілуде. Алтаған бағыт бойынша 2 жыл ішінде кредит беру көлемі 21%-дан 37%-ға дейін артты. Ағымдағы жылдың басынан бері холдинг 25,3 миллиард теңге қаржылық институттарды қорландырды. Бесіншіден, кредиттер бойынша кепілдендіру жүйесі жетілдірілді. Аталық 2019 жылдан бастап кредит сомасының 30%-на дейінгі кепілдікті даму үшін кепілмен қамтамасыз ету жетіспей тұрған шағын және орта бизнес ала алатын болады. Бұл үшін тиісті қағидалар қабылданды. Алтыншы, бұдан басқа ауыл шаруашылығындағы сақтандыру жүйесін және кредиттік серіктестіктерді жетілдіру жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ жаңа қаржы құралы аграрлық қолхат енгізілуде. Бұл үшін заңнамалық актілерге енгізілетін өзгерістер пакеті әзірленіп, қазіргі таңда парламент мәжілісінде қаралуда. Ғылыми зерттеулердің сапасын арттыру мақсатында ғылым, білім және білім таратуды дамыту үшін ағымдағы жылы ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығының жүйесінде құрылымдық өзгерістер жүргізілуде. Агроөнеркәсіптік кешенде инновацияларды неғұрлым табысты пайдаланып отырған елдердің тәжірибесі негізге алынды. Бұл ақыш және Бразилия. Онда қолданбалы ғылымға ғалымдарды мақсатты дайындауға баса назар аударылады. Қолданыстағы 23 ғылыми зерттеу институтын қайта құру нәтижесінде 12-сі қалды. Ауыл шаруашылығы тәжірибе станцияларының саны 19-ға артты. Сондай-ақ 14 өңірлік агроорталық құрылуда. Ағымдағы жылы бағдарламалық нысаналы қаржыландыруды 4,2 миллиард теңгеден 7,6 миллиард теңгеге немесе 1,8 есе ұлғайды. Бұдан басқа осы жылдан бастап алғаш рет бизнес қауымдастықтар алдағы 3 жылға арналған ғылыми зерттеу тақырыптарын қаржыландыру туралы шешім қабылдауға қатысты. Келесі кезеңде бірлесіп қаржыландыруды субсидиялау есебінен нарықтың зерттеулерге деген қажеттілігі қалыптастырылатын болады. Ғылыми ұйымдардың материалдық техникалық базасын жаңартуға 4,1 миллиард теңге бөлінді. Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығы, Заречная тәжірибе шаруашылығы және Қаскелең тәжірибе шаруашылығы базаларында 3 эксперименталдық технологиялық нақты егіншілік платформасы құрылды. Олардың жалпы алаңы 14,6 мың гектар. Бұл сынақ алаңдарында ауыл шаруашылығы дақылдарының түсімі өңірлік көрсеткіштерден 2-2,5 есе артық болды. Ал рентабелдігі 30%-дан 70%-ға дейін ұлғайды. Сынақ алаңдарында 1318 ауыл шаруашылығы маманы оқудан өтті. Аграрлық білім берудің сапасын жақсарту мақсатында 3 аграрлық жоғарғы оқу орнында Назарбаев университетінің үлгісімен әлемдік озық жоғары оқу орындарының стандарттары енгізілетін болады. Оның ішінде шетелдік жоғары оқу орындарының франшизасы тартылады. Қазақ ұлттық аграрлық университеті әлемдегі аграрлық университеттер арасында бірінші орын салатын Нидерландтық Вагенинген университеті мен Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті әлемдік рейтингте екінші орын алатын америкалық US Davis университеті мен Жаңғыр хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті Қытайдағы Чжэцзян университетімен жұмыс істеуді бастады. Жыл сайын франшиза бағдарламасы бойынша әлемдік университеттерде халықаралық стандартқа сәйкес және еңбек нарығында сұранысқа ие 100 студент дайындалатын болады. Білім таратудың жаңа жүйесі агропарктер мен өңірлік орталықтар жүйесіне сүйенетін болады. Олар жергілікті жерлерде аграрлық сүйемелдеуді өңірдің фермерлері үшін қажетті технологияларды беруді және олардың сақтауын жүзеге асырады. Өңірлік орталықтардың базасында нақты білім мен қажетті технологиялық шешімдерді беру үшін ғылыми зерттеу институттары мен жоғарғы оқу орындарының ғылыми потенциалы пайдаланылатын болады. Сонымен қатар технологияларды таратумен айналысатын компаниялардың жеке бастамаларда қолдау табатын болады. Өткізу нарығының қолжетімділігін және экспортты дамыту үшін ішкі нарықты қорғау және сыртқы нарықтарды кеңейту шаралары қабылдануда. Қазір көптеген ауыл шаруашылығы тауарлары, балық өнімі, асыл тұқымды жылқылар, мұздатылған қой еті, бал, бидай, бидай кебегі, соя бұршағы, сойылатын жылқылар, рапс күнжарасы, сиыр еті, жоңышқа, ұн,
өсімдік майы, арпа, жүгері үшін Қытай нарығы ашық. Осы шаралардың арқасында 9 айдың қорытындысы бойынша Қытай еліне ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты 42%-ға ұлғайды. Иран тарапымен тірі қойды тоналатылған әрі салқындатылған қой етін, сиыр етін, тағамдық жұмыртқаны жеткізуге арналған ветеринариялық талаптар келісілді. Ал биыл тірі ірі қара малға қойылатын талаптарды келісу жоспарланып отыр. Сондай-ақ ірі қара мал мен ұсақ малды Сауд Арабиясы және Біріккен Араб әмірліктеріне ет пен ет өнімдерін, тауық жұмыртқасын Біріккен Араб әмірліктеріне жеткізе қойылған шектеулер алып тасталды. Қазақстандық 171 кәсіпорын ауыл шаруашылығы өнімдерін экспорттауға құқық беретін шетелдік елдер тізіміне енгізілді. Мысалы, 153 кәсіпорын түрлі агроөнеркәсіптік кешен өнімдерін Қытайға экспорттау құқығына ие болды. 17 балық өндеуші кәсіпорын Еуроодаққа балық өнімдерін экспорттауға рұқсат алды. Халықаралық эпизоотикалық бюроға вакцина салынбайтын ауылдан таза 9 облыстың аумағын 5 аумаққа бөлу туралы досье берілді. Бұл халықаралық сауданы жеңілдетуге мүмкіндік бермек. Сондай-ақ шошқалардың классикалық обасынан таза ел мәртебесін алу бойынша және шошқалардың африкалық обасы мен құстардың жоғары патогенді тұмауы бойынша таза ел мәртебесін алу үшін өзін-өзі декларациялау бойынша досье берілген болатын. Нодулярлы дерматит бойынша халықаралық сарапшылардың оң қорытындысы алынды. Күресу стратегиясы әзірленіп, оны халықаралық эпизоотикалық бюро мақұлдады. Қазақстан аумағын аймаққа бөлу жүргізілді. Ауысылмен күресу стратегиясы түзетіліп, толықтырылды. Қазақстанның агроөнеркәсіптік кешен өнімдерін жеткізу мүмкіндігі туралы Израильдің, Кувейттің, Малайзияның, Жапонияның, Оңтүстік Кореяның, Еуропалық одақ елдерінің ветеринариялық және фитосанитариялық қызметтерімен келіссөздер жүргізу жоспарлануда. Нәтижесінде агроөнеркәсіптік кешен өнімдерінің экспорты 9 айда 28%-ға, оның ішінде өңделген өнімдер экспорты 10%-ға ұлғайды. Агроөнеркәсіптік кешенді цифрландыру бағдарламасы шеңберінде нақты еңгішіліктің негізгі элементі болып табылатын танаптардың электронды карталар жасауда. 24 миллион гектарға немесе жалпы егіс алаңының 100%-ына, сондай-ақ 24,6 миллион гектар жайылымға немесе жалпы жайылымдар көлемінің 35%-ына цифрландыру жүргізілді. Жыл соңына дейін жайылым танаптарын цифрландыру толығымен аяқталу жоспарланып отыр. Субсидиялау процесін автоматтандыру бойынша 15 субсидия түрінен 3 субсидия, тыңайтқыштар, гербицидтер гектарлық толық автоматтандырып іске қосылды. Электрондық астық қолхаттарында блокчейн технологиясы іске қосылды. Ол 5 миллион тонна астық көлеміндегі астық қолхаттары бойынша операциялардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Көктемгі егіс және жинауға арналған дизель отынын электрондық форматта тарату үшін Павлодар облысының әкімдігімен бірлесе отырып, онлайн өтінім беру, электрондық шарт жасау және отынды тиеп жөнелту жөніндегі пилоттық жоба жүзеге асырылуда. 3,8 миллиард теңге сомасына 20 мың тонна дизель отынын тиеп жөнелтуге 881 электрондық өтініш жасалды. Өңірлер үшін салалық бағдарламалардың шаралары мен индикативтері өңірлік бағдарламаларға каскадталды. Бүгінгі күні барлық облыстар өз бағдарламаларын әзірлеп қорғап шықты. Ақмола облысының мысалында басқару механизмі әзірленді және пилоттық режимде қолданысқа енгізілді. Ол аптасына кемінде бір рет әр жоба бойынша жеке-жеке мониторинг жүргізуге мүмкіндік береді. Бұл Астана қаласының азық-түлік белдеуіне кіретін 92 жобаның мәселелеріне мониторинг жүргізуге және олар бойынша жедел шешім қабылдауға мүмкіндік берді. Жалпы бүгінгі күні мемлекеттік бағдарлама жобаларының алдын ала тізілімінде 4402 жоба бар. Өңірлерде мемлекеттік бағдарламаның іске асырылуына мониторинг жүргізу мақсатында биыл бұрын мониторинг жүргізілген 103 индикатордың орнына 30 индикатор бойынша өңірлердің рейтингі әзірленді. Ол облыстардың басшыларын еңбек өнімділігін жақсарту шараларын қабылдауға ынталандыратын болады. Аталған рейтингті біз ай сайын жүргізіп, өңірлермен өткізілетін селекторлық кеңестерде қараймыз. Бұл облыстардың мамандануын ескере отырып, агроөнеркәсіптік кешенін даму деңгейі бойынша оларды саралауға мүмкіндік береді. Солардың кейбіріне ғана тоқталғым келіп отыр.
Мемлекеттік бағдарламаның мақсаты ауыл шаруашылығындағы еңбек өнімділігін 2,5 есеге арттыру болып табылады. Бұл индикатор барлық өңірлерге декомпозицияланды. 6 айдың қорытындысын қарасақ, осы көрсеткіш бойынша Ақтөбе, Қарағанды және Қостанай облыстарында 30%-дан асатын жақсы өсім бар. Жалпы республика бойынша 10 айда ауыл шаруашылығының негізгі капиталына тартылған инвестициялар өсімі 18,4%-ды құрайды. Тамақ өндіру өндірісіне салынған инвестициялар өсімі 34%-ды құрады. Өсімдік шаруашылығында егіс алқаптарын әртараптандыру жалғасуда. Әртараптандырудың көш басшысы Солтүстік Қазақстан облысы болып табылады. Онда диқандар бидайды одан да рентабельді майлы және бұршақты дақылдар секілді дақылдарға ауыстыру жұмысын белсенді жүргізуде. Майлы дақылдардың егіс алаңы ағымдағы жылы Солтүстік Қазақстан облысында 1 миллион гектарды құрады. Бұл Қостанай мен Ақмола облыстарын бірге алғандағы көрсеткіштен 37%-ға көп. Нәтижесінде Солтүстік Қазақстан облысы 1 гектар ауыл шаруашылығына алқабына шаққанда өсімдік шаруашылығы өнімінің жалпы қосылған құны көрсеткіші бойынша рейтингте Түркістан облысынан кейінгі көшбасшы позициялардың біріне ие болды. Енді Түркістан түсінікті, суармалы жерлер, міне Солтүстік Қазақстанның мына осы сала мүмкіншілік ашып отыр. Мал шаруашылығындағы еңбек өнімділігін арттыру үшін ұйымдасқан шаруашылықтардағы ірі қара мал басын арттыру және оларды тұқымдық түрлендіруге қатыстыру ең басты факторлардың бірі болып табылады. Мал шаруашылығы саласында жүргізілген жүйелі шаралардың арқасында ұйымдасқан шаруашылықтардағы ірі қара мал басының үлесі жыл сайын ұлғайды және бүгінгі күні жалпы мал басының 43,8%-ын құрады. Салыстыру үшін айтатын болсақ, бұл көрсеткіш 2011 жылы 23%-ды құраған болатын. Рейтингтің бұл көрсеткіші бойынша көшбасшылар Батыс Қазақстан 65%, Қарағанды 54% және Шығыс Қазақстан 50%-дан осы облыстар. Бұл айтылғандар бағдарламалар бойынша қысқаша мәліметтер. Мемлекеттік бағдарламаны іске асыруға арналған бағдарламалардың жылдық нысаналы индикаторларына қол жеткізбеген үшін дербес жауапкершілік жүктеу мақсатында премьер-министрдің орынбасары ауыл шаруашылық министрінің бұйрығы қабылданды. Ол мақсаттарға қол жеткізу деңгейіне қарай мемлекеттік бағдарламаның индикаторларын орындамағаны үшін саяси лауазымды тұлғалардың тәртіптік жауапкершілігін көздейді. Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, жергілікті жерлерде саяси лауазымды тұлғалардың жауапкершілігін белгілеу мақсатында облыс әкімдеріне өңірлерде де осыған ұқсас жұмыс жүргізуді тапсыруыңызды сұраймыз. 2018 жылы мемлекеттік бағдарлама үшін алғышарт жылы болды. Бүгінгі күні жобалық тәсілдемені қолдана отырып, оны іске асыруға қажетті инфрақұрылым жасалды және жобалық офис алаңында агробизнестің мемлекеттік органдармен, қоғамдық ұйымдардың өкілдерімен байланыс орнатылды. Индикаторға қол жеткізбегені үшін дербес жауапкершілік бекітілді. Жалпы мемлекеттік бағдарламаның іс-шаралар жоспарында 2018 жылы 20 іс-шара орындау, 8 индикатор мен 41 нәтижелер көрсеткіштеріне қол жеткізу көзделген болатын. 11 айдың қорытындысы бойынша 8 іс-шара орындалды, 12 іс-шара орындалу үстінде, жыл соңына дейін олар да орындалатын болады. Индикаторлар мен көрсеткіштерге қол жеткізу бойынша нақты мәндер 2019 жылдың наурыз айында белгілі болады. Мемлекеттік бағдарламаны іске асырудың 2018 жылғы нәтижелері осындай.